Son kitapta yerinde 6000'nin kadarını zerger bilet dedi o kazaklar. Son zerger biletinde siz özünüz bir kararsanız sizge de bir ideye alması olalım diye. Rahmat, kolay canlısınız siz istiyor. Mal hazır aydıkan sözlerimiz daha bu yerde var mı şöyle? Buna. Çok aklınızı tolacağınız mı? Ya, gönlümüzde tehlikeli. Sosun, bizde... Çünkü en kumbak bir deyik. Ma, bizde... Ali Khan, Bökey Khan degen, Kazak'tın başlıklarında lideri olan Kürsen. Osu bizden Şegaran'ı, Lenin'in başlıklarında sonun komandası 8 jigit kep kirgende, 8, Kazakstan kazıdı. Негизи әлем бойынша бірінші орында жер болып көрінеді. Неге дегенде ақш ол құрама, Ресей құрама. Ал қазақ ұлт ретінде өзінің жер бірінші орында тұрған мемлекет десе де болады. Егер ойланып қарасаң, осының командасы 8,5 сағат Лениннен спорт етіп территорияны сақтап қалған. Оның бір сөзі бар: "Тірі қылсам қазаққа қызмет қылмай қоймайын" дейді. Тірі болсам деп керек болса. Соның бірі өзіміздің бір команданың логотипі сізге бір арасында бір жазып жүрген кезде sizin de bir kitabınızın buruşlar, bizim de biz duralım, eşitler kulakçı ayar deyken olay mısın? Allah kalasak. Doğran bolup dursa, benim kulak kalasa emki kitaplarımı şu bekerge bunu yazdır var mı? Buna o sözler siler elbette kiresinler. Bunu sözler. Var bolunuzlar. Rahmat. En kımmat gerek. Bizde yakında bir kino çıktı. Ulus Ustazı deyken. Ulut ustası. Ulut ustası. Ulut ustası. Nastavnikatsiya başlığı. Kazak ustası. Sol Ahmet atamızda, özümüz Kazakstan'da olsun aşağının şağırada, olsun Kazakstan Ahmet degen, bizden gükürlüğüne, Kazak bilimdeki ereceler, bizden kitaplar, söylüyor, tügü ölüm sosun bizden bilim salasında tonguş reformatörde, olsun kısım bir, şimdi bir kol cazılasın, onu da verdiğimiz gerekirken, muhalimge, kalanmen, köbüne olsa, kağaz oyun neyse, kalanını bile olmuş olsun. Қаланың ішінде бағанағы біздің әр бір ұлттың тұлғалары бейнеленген, енді жанымызда жүрген бағанағы Данияр секілді, Данияр мен? Данияр, әй, Данияр. Данияр секілді мынау кісілерге сыйласаңызда болады. Яғни біздің қазір қазақ болып жер басып жүруіміз осы кісілердің маңдай терімен, қанымен, сосын өмірімен, өлімімен келген. Сондықтан біз бұны соның сиясымен таматын бір дүние болса екен деп осыны сыйлаймыз. Осы бүгін Ғафыр ағайды сыртынан естідік, сол көріп, бізде де осы әкелерінің мектебін форумдарды бір-екі жылдың төңірегінде өткізіп жүргенбіз. Біз осы салада бір 18 жылдай болып қалдық. Сол уайымдас, дерттес кісі екен, сол көріп бірге пікір алмасып, лекциясын тыңдап кетсек деген ойымыз бар. Біз командамен осы бірнеше мемлекеттерде осылай жүреміз, барып тыңдап көріп, сол сіздермен қатар отыр екенбіз. Баршаңызға сәттілік. Біз ойда офлайн отырғанның негіздікі бар еді, сіздерге сол сәлем жолдап қояйық деп. Ноутбукта неден қазір не істей алмай жатамыз, біздің бірақ ата кәсібіміз бар да өзіміздің. Қазақтар мысалы адамгершілікті үйреткен ғой әлемге, соған келу керек секілді да, мысалы сосын болмаса қолөнер деген сияқты. Сол секілді біз Кембридждің, Оксфордтың бір несін ала алмауымыз мүмкін, бірақ дүниеге біз адамгершіліктен ба, ұлттық педагогикадан, значит, біз методика бөлсек болады ғой деген ой бар да осындай. Значит, біз осы нәрсені бренд жасауымыз керек. Өйткені сіздің де кеше сұхбаттарыңызды көрдім. Біраз бұрыннан бері қарап жүрмін. Назираға берген сұхбатыңыз бар. Сонда қарасам, біздер де бір нәрсе керек қой, не істей аламыз әлемге деген бір. Менде негізі мынандай бір осының арасында уайым бар да. Біз бағана пайға бұтағаз екеуім саям. Тынш аманшылықта қошу қары. Жақсы ниеттерін ішке ашырып, елге қызмет қылып, ұшу ұлу ағартушылық жолын ұлантып, Абай Құнанбаевтай болып, қазақ еліне қызмет қылып жүре берейін деп қолдаймын. Аумин.